Улан шаруа қожалығының жылы жайы қаламызға көктем шыға егілетін гүлдерді өсіріп дайындап қойған. Мамыр айының басында қала көшелерінде отырғызылатын гүлдердің ішінде бір және көп жылдық көшеттер бар. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Тал теректермен гүлдер негізінен оралдықтар мен қала қонақтары жүйе жүретін үлкен көшелер мен гүлдерларда отырғызылады. Тұңғыш президент алаңы жаңадан салынған нысан болғандықтан, әрі оның аумағы көгалдандыруға мүмкіндік беретіндіктен, онда көгалдандыру бағытында түрлі іс-шаралар жүргізіледі. Зашаған Круглозерный кенттері тал терегегі ыңғайлы аумақ, ал Деркөл мен Желаев кенттерінде бос орындар аз болғандықтан, бұл бағытта атқарылатын жұмыстар аз. Өткен жылы өңірдің топырағын жерсінетін көп жылдық ағаштар, терек, татар еңгісі, емен көшеттерін отырғызу басталған. Қараған, бөртегіл ағаштарында егу қолға алынған болатын. Соңғы жылдары бұл жасыл желекті күтіп ұстау жұмыстары мен жайық таза қала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысып келеді. Вот эти теплицы, где мы сейчас. Гүлдің 30-40 шақты түрі жылыжайда егілуде, арасында жылына бір рет гүлдейтіндері және көп жылдық гүлдер бар. Қаладағы көгалдандыру гүл отырғызу жұмыстары бойынша өткен конкурста тендер ұтып алдық. Жұмысымызды сәуірдің аяғында бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Үш техника және 20-ның үстінде қызметкер оралды. Жасыл желекке бөлеу мақсатында еңбек ететін болады. Қазір гүлзарларға көктемгі екпелерді отырғызуға дайындық жұмыстары басталған. Және де ағымдағы жылғы гүлдерді қаланы көгалдандыру жұмыстарына 140 миллион қаржы бөлініп отыр. Биыл облыс орталығында 24 орында 12 мың шаршы метр аумаққа 240 мыңдай гүл отырғызылады деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.